Исмил Азамды оқыды. Алла субханала ва тағаланың ұлық ісімі шу Құран-ы Кәрімде. Кім деген Құран-ы Кәрім баштан аяқ оқи тұрған болса, аның дуасы қабыл болады. Тілеген тілегі қабыл болады. Не дуа қылса ошасы қабыл болады. Оша аяттар. О илахукум илаху вахид, ла илах иллаху ар-рахманур рахим. Бисмиллахир-рахманир-рахим айтасыз. Оша аятты айтасыз. Бақара сүресінің 163 аят. О илахукум илаху вахид, ла илах иллаху ар-рахманур рахим. О илахукум илаху вахид. Раббиңер жалғыз Аллах субхану ва тағала. Сілердің не? Раббиңер Аллах субхану ва тағала жалғыз. Ла илах иллаху. Аллахтан башқа сыйынуға лайықты зат жоқ. Ар-рахманур рахим, ал мейірімді райымды. Осы аятты оқисыз. Андан кейін Али-Имран сүресінің башқа екі аяты. Али-Имран сүресінің башқа екі аяты. Иншаллаху тағала Алла субхану ва тағала амал башқа тауфиқ берген болсын. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алиф лам мим. Бұл хуруфул муқаттиат тоқыт 14 сүре ошы харфтармен, тамғалармен башталады. Бұны тәпсир қылбайсыз. Кейінгі екінші аят. Аллаху ла илаха илля хувал хайюл қайюм. Аллахтан башқа сыйынуға лайықты зат жоқ. Ал хайюл қайюм. Түбөлік тірі болған тұрушы зат Алла субхану ва тағала. Ешбір ұқтамайды Алла субхану ва тағала. Сіз біздің дуасы қабыл қылады. Бізге жоқтан бар қылған, жашау беріп отқан, рызқы беріп отқан, дүние ақиретті жаратқан Алла субхану ва тағала. Сізді бізді бақыттылы қыла тұрған Алла субхану ва тағала. Иншаллах дуа қылыңыз, дуаңыз қабыл болады. Дүние ақиретті барлығыңызды бақыттылы қылған болсын. Амин.